Сәлеметсіздер, қадірмен көрермендер, сіздер IT сервис кезет каналын көріп отсыздар. Бүгін бізге ремонтқа келіп түскен аппарат, яғни планшет деп айтсақ болады. Ол Samsung планшеті болған. Tab 8 2017, яғни Tab A8 деп айтып жатады, орысша айтатын болсақ. Неке моделі SMT385. Келген мәселесі, телефон Google аккаунтынан құтанып қалған. Және дәлі деп келесі бетке ашылмайды. Келесі бетте ашылмайды. Мына жерде дәлі деп бізді келесі бетке өткізбейді. Яғни Google аккаунтын сұрап қалған. Егер сіздер аккаунт пен паролін қандай да бір себептермен ұмытып қалған болсаңыздар, кезінде өздеріңіз жазған, онда бұл бұғатты үй жағдайында өз қолдарыңызбен қалай шығаруға болатындығын сіздер осы видеодан көретін боласыздар. Бізге ол үшін кішкене дайындық керек болады. Біріншіден телефон интернет желісіне қосылған болуы керек. Кешіресіздер, клиенттер келіп қалды. Сонымен телефондарыңыз, яғни планшет Wi-Fi желісіне қосылған болу керек. Одан кейін артқа қайтып, яғни мына жерде Wi-Fi желісіне қосып аласыздар. Одан кейін бізге пин-кодты сұрайтын номер керек болады, сим-карта. Яғни оны біз телефонның сим-слотына саламыз, яғни сим-карта салатын жеріне тайғастырамыз. Яғни ол бізден пин-кодты сұрау керек. Мінекей қазір телефонға саламыз номерді, яғни планшетке, және ол бізден пин-кодты сұрайды. Телефонда, яғни номердің пин-кодын жаз деп. Енді біз ол пин-кодты жазбаймыз бұл жерде. Пин-кодты жазбаймыз, енді біздің жағдайымызда номер ол теле2 номері, ал теле2 номерлерінде барлығында дұрыс пин-код 40. Біз енді пин-кодты термейміз, біз жай ғана сим-картаны шығарамыз. Яғни сим-картаны шығаратын кезде біз өшіріп қосу кнопкасын бір дереу басуымыз керек, яғни сим-карта шыққан кезде. Яғни біздің алдыңғы видеоларымыздағыдай іс-әрекетті қайталайсыздар. Яғни бұл планшетті Android версиясы 8. Келіңіздер, байқап көрейік, сим-картаны шығарамыз, өшіріп қосуды басасыздар. Мынан тыққан соң ол бізден шыққан жоқ, негізі толықтай. Қазір бұлайны суырған кезде біз өшіріп қосуды басамыз. Қараңыздар. Бізде үлгермей қалдық. Мұнда қайтадан байқаймыз тағыдыр, тағы саластыр. Яғни осы беті құлтанған күйінде қалған сіздер осылай қайқылай бересіздер. Номерге инені сұғамыз, сұқтып, және шығарып атқан кезде, қараңыздар, құлтанды, қайттан басамыз. Және, мен жерде ОК деген басасыздар, одан кейін сим-картаны алып тастаймыз бұл жерден біз. Мінекей достар, сіздерді осылай сим-картаны шығарған кезде өшіріп қосуды басқан соң экран осылай құлтанған күйінде қалу керек. Выход не выполнен деп. Егер біздің видеоны алдындағы видеолар көріп жүргендер болса, олар біледі не істеу керектігін. Ал егер де сіздер білмейтін болсаңыздар, ары қарай осы видеоны көруді жалғастырыңыздар. Енді осы ақ белгіні, яғни жазуды, хабарландыруды сіздер оңнан солға қарай немесе солдан оңға қарай бұрсақта болады. Былай бұрсақта болады, былай бұрсақта болады. Яғни бұл жерде бізге қоңыраушаның белгісі керек. Осы қоңыраушаның белгісі шыққаныңызда осыған басамыз. Одан кейін параметр уведомления деген таңдайсыздар. Тағы бір рет басасыздар соған. Одан кейін бұл жерде жоғары оң жақта дополнительный деген таңдайсыздар. Қазір бұл жерде тағы да приложениелер шығу керек. Ең төменіне түсіп, бұл жерде біз YouTube-қа басамыз. Мінекей, YouTube-ты көрсетейін. YouTube, одан кейін параметр уведомления в приложении деген таңдайсыздар. Одан кейін о приложении. Одан кейін политика конвенциянсты Google, не болмаса, условия использования YouTube. Екеуін біреуін таңдасақ та болады. Екеуін қайсысын бассақ та біз Google Chrome'ға немесе интернет браузеріне кіріп кетеміз осылайша. Мына жерде біз интернет браузеріне кіріп, бұл жерде атмені. Енді мына policy google.com деген жерге басамыз. Осы жерге. Ол жерге жазамыз ағылшынша adrom. Adrom деп жазған соң, ол жерде бізге adrom bypass деген сайт шыға қойды. Осыған басамыз. Одан кейін бірінші нәтижеде Bypass Google аккаунт 2019 деген таңдайсыздар. Енді мына жерден бізге екі файл керек болады. Сол екі файлды жүктейміз. Ол біріншісі Android 8 Gamma APK. Енді загрузить. Начало загрузка. Енді FFP Bypass. Загрузить. Енді жоғары оң жақты үшініктеге басамыз бұл жерде. Бұл жерде расширенный, қазір жоқ, онда мына кітапқа басып көрейік. Мына жерде отмена. Мінекей көрдіңіздер ғой, мына кітап, яғни парақша дегенге басып көресіздер. көрінбей жатқан сияқты ғой, мен сіздерге кешірім сұраймын. Енді планшет үлкен, мына кітапшаға басасыздар, одан кейін журнал, ол жерден журнал загрузок, және бұл жерде біздің қазір жүктеген екі файлымыз тұрады. Бірінші Android 8-ге апканы басамыз, одан кейін настройки, және мынаны қосамыз, разрешить для этого источника дегенді, одан кейін артқа қайтасыздар, және бұл жерде установить деген таңдайсыздар. Былай түсірсек алсам екен, көрейік. Сіздерге ыңғайлы болсын дегеніміз ғой. Енді осылай түсіреміз онда. Бұл жерде готовыны таңдаймыз. Одан кейін FTP bypass дегенді орнатамыз. Установить. Бұл жерде открыть. Жоғары оң жақта үш нүкте. Вход в браузер. Окей. Енді мына жерге планшеттегі ескі Google аккаунт емес, өздеріңіз білетін кәдімгі Gmail адресті жазасыздар, логин мен паролін білетін. Окей. Далее, енді мына жерге пароль. Мен өзімнің паролін сіздерге көрсете алмаймын. Мінекей пароль жазылған соң енді сіздер войти деген басасыздар. Қазір авторизация болып жатыр. Және ол бізде аккаунт жазылды. Жазылған соң ол бізді загрузкаға қайтадан лақтырады. Енді осы тұрған күйінде біз планшетті біраз өшіріп қосамыз. Перезагрузканы таңдайсыздар. Мінекей біз планшетті өшіріп қостық. Перезагрузка жіберген соң сіздер бастапқы баптаудың барлығын қайтадан өтіп шығасыздар. Мына жерде запуск. Енді біздің жағдайымыз орыс тілі. Мына жерде окей. Интернетке қосылып алады, одан кейін далее. Я прочел дегенге галочканы қойып, далее басасыздар тағы да. Мына жерде далее. Аккаунт добавленде шықты, көрдіңіздер. Не восстанавливать, егер осылай сұраса сіздерден. Яғни бұл жерде енді далее пропустить, не сейчас деп, пароль қоясың болса, всегда пропускать дегеннің бәрін таңдап шығасыздар. Яғни жұмыс үстеліне өткенге дейін, яғни рабочий столға дейін, телефонның кәдімгі қолданыста жүрген қарапайым күйіне келтіріп алғанға дейін. Таб А8-дан кейінгі бұл А8 екен. А7 бар ма, оны білмедім әлі. Көрмедік әлі біз. Мына жерден пропустить, пропустить. Мына жерде готово. Планшет готов к работе дейді. Және біз А8 2017 планшетін Samsung сіздермен бірге Google аккаунт болғаннан толықтай шығардық. Енді біз планшеттің настройкасына кіреміз бұлай. Ең төменіне түсеміз бұлайнан. Сведение планшеті көріп кетсек, мінекей. Таб А екен. Енді А8 деп айтып жатыр. Біз моделін жазған кезімізде А8 деп шығады. Әртүрлі айтатын шығар бұның атауын. Сведение ОПО. Версия Android 8.1.0 екен. Клиенттерге қалыптағыда. Уровень безопасности 1 апрель 2019 деген. Енді біз общий настройкаға кіреміз. Ол жерден сброс деген таңдайсыздар. Сброс данных. Мына жерде сбросит, аккаунт тұра береді. Ішінде біз телефон настройкасынан телефонды толықтай форматтаған соң, ол бізден аккаунт сұрамайды. Удалить все. Осылайша телефон бір рет тазаланады тағы да толықтай. Заводтық күйіне қайтарылған кезінде телефон толықтай қосылған соң жаңағыдай бастапқы баптаудың барлығын қайтадан өтіп шығасыздар. Далее запуск пропустить деп. Яғни ол кезде интернетке қосудың қажеті жоқ планшетті. Солай сіздер қайтадан толықтай қолдансаңыздар болады планшеттеріңізді. Сонымен егер видео сіздерге ұнаған болса, видеоға лайк басып каналға тіркеліңіздер, сұрақтарыңызды комментарияға қалдырыңыздар. Жоған міндетті түрде жауап беретін боламыз. Алдағы уақытта бізді көптеген қызықты мәліметтер, көптеген қызықты видео сабақтар күтуде. Каналымыздан ажырамаңыздар, лайк басып, қазақша YouTube каналының дамуына үлес қосыңыздар. Сау-сәлеметте болыңыздар.